ішінде 99% шынайы отанын сағынып келген, елін, жұртын аңсап келген, қазіргі таңда Қазақстанға орналасып, сіңісіп, адал еңбегімен, баққан малымен, өсірген ұл қызымен жанын сақтап, атамекені Қазақстанға адал еңбек етіп, болашағына үлес қосып, әсіресе Қазақстанның болашақта шекараларын қорғайтын жауларға қарсы ұлттық қауіпсіздігін қамтамасыз ететін ұлдар, әскерлер жетісіп отырған адал жандар екен. Өкінішке орай арғы беттен келген қандастардың арасында 1%-ға жетпейтін оңбағандар Қытайдың бүкіл барлық қулығын, сұмдығын, зұлымдығын, жымысқы жалтақтық саясатын, жағымпаздығын мойындарына сіңірген, 1%-ға да жетпейтін, қазіргі таңда тек қана арғы беттен келген қандастардың арасында от салып, іріткі салып, бастарын айналдырып, бағдар беруге тырысып жүрген емес, қазіргі күллі Қазақстан елін береке-бірлігіне нұсқан келтіріп, зиян келтіріп, быт-шыт қылып жүрген, сол 1%-ға жетпейтін оңбағандар екен. Олар үшін, олардың ығына жүріп, айтқандарын істеп, көмек көрсетіп жүрсең, алтын басты алтын ақ екенсің де, бір күннен кейін оларға қарсы сөз сөйлеп, олар туралы шындықты айтсаң, Германиядағы сатқын қазақ боласың екен. Жағдай осы ағайын. Түркте бір сөз бар, түрктерде. Doğru söyleyeni, Türklerin atasözü, doğru söyleyeni 9 köyden kovarlar deydi. Yani 10 avul bolsa, eğer şındıkta aytatın bolsanız, aşçı şındıkты, sol 10 avulun 9'undan kuğulasız. Қазіргі таңда сондай болып отыр. Бұрында барлығына ұнаған сөздерді айтсаң, көмектесең, жақсы едің. Бірақ шындықты айтсаң, бүгін балағыңа жармасып, ауыздарына келгенін айтып жатқан бір оңбағандар, көргенсіз, опасыздар бар. Оның бәрін Аллаға тапсырдым. Ағайындар, негізі бүгінгі әңгіме тағы да Серікжан Біләш нағыз Атажұрт туралы жалғаспақ. 2 күннен бері нағыз Атажұрт шұғыл Алматыда жиналыс өткізіп, ал кеше Серікжан болса өз эфирге шығып, маған бір арандаттың деген жала жауып жатыр. Онысы несі? Мен Серікжан туралы айтқан әңгімемнен кейін, сотқа кірді, шықты, көмектестім дегеннен кейін, есіме түсіп, Серікжан Біләш туралы интернетте жүрген бір мәліметті жарияладым. Ол не еді? Мен көрген мәліметте, ол Америкаға барғаннан кейін іле-шала Париждегі Мұхтар Әблезов, оның партиясы және жақтастары, жеке адамдар барлығы өз сайттарында, Facebook сайттарында, басқа әлеуметтік желілерде Серікжан мен нағыз Атажұртты мақтап, бұлар жарнамалай бастады. Не болып қалды дегенде интернетті қарасам, интернетте Серікжан Біләш және Атажұрт ұйымының Париждегі Әблезовпен және оның партиясымен жақтастарымен бірге істесу туралы жариялаған информациялар, мәліметтері жүр. Бұл мәліметтерді мен ұйымдастырып, қитұрқпен өтірік айтып отырған жоқ. Бұлар Әблезовтың сайттарында жүр. Егер Серікжан Біләш немесе нағыз Атажұрт екеуі бірігіп отырып, Әблезовпен оның партиясымен біргесісу туралы келісімге келмесе, мынандай мәліметтерді ешкім рұқсатсыз жария алмайды. Олар өшіртіп тастау керек еді. Бірақ бұл информация әлі тұр. Міне қараңыздар, бұл біріншісі міне. Ал мен тағы сіздерге біреуін не жазып тұрған оқып берейін. Біреуінде былай дейді. Қазақ тілі маңызды емес. Менің таңғалғаным, өзінше ұлтшыл болып жүретін Серікжан Біләш және нағыз Атажұрттықтар қазақ тілі маңызды емес деп, қазақтың ұлттық құндылықтарына мән бермейтін бір партиямен біргесісуге келісуі. Ал ол келісім шарттың немесе жарияланған неде, информацияларда былай деп жазылып тұр. Мен сіздерге оқып берейін. Былай дейді.
Қазақстан демократиялық таңдауының саяси бағдарламасы на YouTube деп бір YouTube'тың сілтемесі тұр. Қазір қазаққа көш бастар тұлғалар Әблязов КДТ ДБК алға қозғалысымен, Асхат Жексебаев Көше партиясымен, Серікжан Біләш Атажұрт Қазақ Human Rights Серікжан Біләш, барлық Меңдігазиев Freedom Қазақстан Foundation ұйымымен дейді. Яғни бұл жерде 4 ұйым бірге сесу туралы келісімге келген, сондықтан мына мәліметті жариялап отыр. Ал бұл жерде тағы былай дейді: саяси сауаттарыңды YouTube'да Әблязов пен Серікжан эфирлері арқылы ашыңдар. Ұяшық құрып, Қырғызстан мен Ресейдегідей жаппай шеруге шығайық. Бұл нұр фашизм билік халықтың бірігуінен, көшеге шығуынан қатты қорқады. Халық күші бірлікте дейді. Яғни, бұлдан не ұғасыздар? Бұл 4 ұйым: Серікжан Біләш, Әблязов, Көше партиясы және Foundation дейтін ұйым бірігіп әрекет етуге келіскен. Енді халықты өздеріне шақырып отыр. Мен партияға олардың не істеп отырғанына қарсы емеспін. Оған бәрібір, мен оны жақтап, жамандап отырғам жоқ. Бұл болып жатқан шындық. Мен бұны не үшін айттым? Бұл информацияны, өйткені әрбір мемлекеттің өзінің ұлттық қауіпсіздік заңы бар. Қазақстанның қауіпсіздік заңы бар, Германиянікі бар, Түркиянікі бар, Американікі бар. Ал шеттегі мемлекеттер керек болса ұлттық қауіпсіздігіне қауіп төндірген адамдарға, ұйымдарға еш жаны ашымайды. Білесіздер ме, Америкада бір секта ұлттық қауіпсіздікке қарсы іс жүргізді, заңды бұзды, айтқанды тыңдамады деп, сол сектаның тұрған үйін ондаған адамдармен бірге осыдан бірнеше жыл, олар берілмеген үшін, заңға бағынбаған үшін, сол үймен бірге өтіп тастаған. Түркияда соңғы уақытта ұлттық қауіпсіздік деп қаншама 10 мың адамдар тұтқындалды, 100 мың адамдар жұмыстан қуылды. Әблязовтың партиясы мен Көше партиясы Қазақстанда не деп жарияланды? Қазақстанның ұлттық қауіпсіздігіне қарсы, Қазақстанның ұлттық қауіпсіздігіне қауіп төндіруші партиялар деп, заңсыз партиялар деп жарияланды. Бұларға мүше болған, не болмаса тіке байланыс болған адамдар сотталып, штраф алып жатыр. Мен нағыз атажұрттың артта қалған мүшелеріне, ағайын туыстарға, жетекшілеріне алаңдап, олардың басына бір пәлекет келмесін деп ескертіп айттым. Менің бір байқағаным сөйтсем, мен мына информацияны айтқанда, артта қалған нағыз атажұрттардың бұдан хабары болмады ма? Ертеңгі шұғыл бұлар жиналыс өткізіп, қатты үрейленгендер көрініп тұр. Алматыда жиналыс өткізіп отыр барлығы. Қатты шошыған түрлерінен көріп тұр. Сүлкиіп барлығы не айтарларын білмей отыр. Қатты алаңдаған, осы мәліметті теріске шығарып, біздің Әблязовқа қатысым жоқ деген ақталу бір жиналыс өткізіп жатыр. Ол басқа сылтаумен. Ал ол жерде ол кісілер өздерінің қателіктерін, өздерінің мүмкін Серікжан Біләш оларға айтпай асыртын келістігі, бұлар өз араларында шайқас болды көрініп тұр. Сондай болған болу мүмкін. Шыңғуат Байжан мырза біледі ғой, адвокат, қандай артында бұның қауіп-қатер тұрған. Бірақ олардың бір қызығы, Шыңғуат мырза, сіз ол жерде адвокаттық этикаға қарсы маған ашықтан ашық елдің алдында жала жауып мені кінәлап отырсыз. Не дейсіз? Өмірхан итермелеген сияқты көрсетті. Серікжан Біләшті Әблязов жаққа, немесе атажұрт, нағыз атажұртты ол арамдатып отыр. Шыңғуат мырза, әділ болыңыз, адвокат болыңыз. Өтірік айтып, мені жалаламаңыз. Бүкіл информация интернетте тұр. Егер Серікжан Біләш сіздердің хабарсыз, сіздердің аттарыңыздан Әблязовпен келіскен болмаса, анандай мәлімет таратылмаушы еді. Тараталмайды олар. Ал ол мәлімет әлі күнге тұрмайды деген жерде бірге істейміз деген. Шыңғуат мырза, басқаларында айтам, қасыңызда кеше отырып, 2 сағат бойы мені қараладыңыздар. Өтірік әңгіме айтты, жалған мәлімет таратты, арандатты деп. Серікжан Біләш пен Әблязовтың басын қосқан мен емес. Серікжанды қорқып отырған Түркиясынан алып шығып Америкаға апарған мен емес. Олардың мұндай мәлімет таратуына мұрындық болған, оны жазған мен емес. Серікжан Біләшұлы, сіздердің аттарыңызға жазған Серікжан Біләшұлы. Және келіскен Әблязов пен Серікжан Біләшұлы. Сіздер өз жерде менің арыма, намысына тиіп, жеке басымызға маған жала жауып отырсыздар. Алла қаласа,
Шыңқуат мырза, Алла қаласа алдағы уақытта аман есен Қазақстанға келіп жатсам, сізге және сізбен бірге сол жерде тұрып маған жала жауып арандатты деген өтірік айтып, және басқалары да интернетте сіздердің жақтатаңыз, барлықтарыңызды Алла қаласа Алматыға келсем Қазақстанға сотқа беремін осы үшін. Маған орынсыз жала жапқандарыңыз үшін, мені кінәлағандарыңыз үшін, көпшілігінің алдында мені қара бет қылуға тырысқандарыңыз үшін Алла қаласа қомақты түрде ақша сұраймын барлықтарыңыздан. Егер миллиондаған теңге ақша алатын болсам сіздерден, ол ақшаны арғы беттен келген қандастарымыздың, мұқтаж қандастарымызға таратып беремін. Естеріңізде болсын. Ал тағы да сіздер шұғыл түрде жиналыс өткізуде, барлықтарыңыздың түрлеріңізден көрініп тұр. Шок болғансыз, қорқып отырсыздар, үрейленіп отырсыздар. Өйткені бұның артында нелер, қандай қауіп-қатер тұрғанын сіздер біліп отырсыздар. Көшеліктердің басында қандай пәлелікеттер келіп жатыр, қандай қиын қыстау күндерді бастарынан өтіп жатыр. Шыңқуат мырза өзіңіз айтып отырсыз, менің қолымда 2-3 көшеліктің ісі бар. Олардың террористік ұйымға байланысты болғандықтан деген себеппен сотталып кетуі мүмкін деп жатсыз. Ал сонда сіздің мына Серікжан Біләшұлы мен нағыз атажұрт еріктілерінің мына мәлімдемесінің ол көше мен Әбілезов арасындағы келісімшартта қандай айырмашылығы бар? Оны мен істеттім бе? Сіздердің соншама үрейленген, ұйқыларыңыздан шошып оянғандарыңыз көрініп тұр. Ал одан кейін кешкісін тағы Серікжан сұхбат өткізді. Онда да ол ақталуға тырысып жатыр. Тағы да мені кінәлап жатыр. Арандатты, мен ондай жоқ деп. Оның да әбден түрі бұзылған, беті ісіп, ызадан не айтқанын білмей отыр. Білініп тұр, бұл жерде сіздердің араларыңызда үлкен жанжал болған. Мүмкін Серікжан Біләш сіздерден хабарсыз Әбілезов пен Астыртын бірігіп әрекет етіп, сіздерді отыртып кетті, өкінішке орай. Ертең күні осы жалаға байланысты сіздердің біреулеріңіз 5 күнге, 10 күнге, 15 күнге қамалуы мүмкін. Не болмаса ақшалай штраф алуы мүмкін. Онсыз да мынандай қиын қыстау жағдайда заманда мынау оңай нәрсе ме? Сіздер әділ болыңыздар. Кінәні маған жаппай, өз араларыңызда іздеңіздер, кімнің кінәлі екенін, кімнің қателік жібергенін. Ағайын туыстар, мен бұл жерде бірдеңені айтайын. Серікжан Біләш те адам баласы, мен де адам баласы, менің де көптеген жағымды, жағымсыз мінездерім бар, қателіктерім бар. Серікжан Біләштің де жақсы, жаман мінездері, қателіктері бар. Ол да бір пенде, қателіктері бар. Ол қолынан келгенінше арғы беттегі қандастарымызға көмектесуге тырысып келеді. Әлі жеткенше. Қазақта бір сөз бар ғой, әлі жетпеген әлектеп, Серікжан көмектесу деңгейін толтырды енді. Өйткені оның да бір ыңғайсыз мінездері бар. Халыққа қызмет мінезден дейді. Серікжанның жақсы мінезі айттық, және қолынан келгенше Алланың берген өзінің бір артықшылығымен халқына қызмет етті. Сөз сөйлеу мәнерімен, елді тарту, баулау мәнерімен. Бірақ Серікжанның екі жаман мінезі бар. Мен білем оны, мен куә болдым. Серікжанның ең жаман мінезі ол көре алмаушылық, іштарлық. Екіншісі ол жасқаншақ, қорқақ. Менің ойымша ол Түркияда жалғыз қасында адам болғаннан кейін тұра алмады. Онсыз да соңғы күндері ойбай Түркияда Серікжанды аңдап жүр екен, бірнеше адамдарды аңдап жүр екен, Қазақстанның, Түркияның, Қытайдың қауіпсіздік қызметкерлері олар іздеп жүр екен деген сөз шыға бастағанда мен ойладым, бұның артында бір шикілік бар. Өйткені Түркияда қазір миллиондаған босқын, олардың жетекшілері Түркияда жүр, оларға емен еркін жүр. Жарайды, бір екеуін бастаған шығар. Бірақ бір қазақтың баласы Серікжанды олар іздей қоятындай Түркияның қауіпсіздік қызметкерлері ондай оны қыспайды. Бірақ бұларда бір қитырлық бар. Со сөзі шыққан кейін іле-шала Серікжан Америкаға кетті. Біреулер енді жалдаған, не болмаса сыйға тартқан студияда сөйлеп отыр. Ал артынан іле-шала мына мәлімет таралды, Әбілезовпен бірге істеді деген. Жәнеге айтқан мінезім Серікжан жәнегіндей сөз сөйлеген мәнері болса, бірақ шын туайына келгенде қорқақ. Ол Түркиядағы жәнегі өсектерді шығарып, өзі жалғыз тұра алмай қорыққандықтан бұл Еуропаға, не болса Америкаға кетуді аңсады, қорықты, қашқысы келді. Қазақстанға бара алмайды. Ал сол себептен сіздерден хабарсыз, мүмкін атажұрттықтардан хабарсыз, Алматыдағы, Астанадағы нағыз атажұрттардан Астыртын Әбілезовпен келісіп кетті Америкаға. Сіздер оны жаңа біліп, ана үрейленіп қорқып отырсыздар, оған жақта ызаланып отыр. Сіздер араларыңызда үлкен бір жанжал болды, көрініп тұр. Ал сонда менің не кінәм бар? Неге маған жала жабасыздар? Мен тек қана көрген білген шындығымды айттым. Шыңқуат мырза, Алла қаласа осыға байланысты
Осы туралы мені жалағандан барлығымен соттасатын боламыз. Иншалла көп ақша ұтам. Онда ағайындарға, мұқтаж ағайындарға таратып берем. Соны тағы сіздердің ана өткізген жиналыстарыңызда тек қана Серікжан мәселесі, басқа мәселелерден де маған жала жауып отырсыздар. Ойбай Сайрагүл туралы анау мынау деп. Ана модератор сымақ Сайрагүлге менің айтқандарымды осылай Өмірхан айтты дұрыс па деп сұрақ қойып отыр ол жердегі адамдарға. Көрініп тұр, ол жердегі адамдар істің шынайы мәнісін білмейді. Ол мәселеде де көп мәселелерде Серікжан бұларға шындықты айтпаған, көп мәселелерді жеткізбеген, білмейді. Мысалы, ана модератор сымақ біреуге сұрайды, Өмірхан айтты, Сайрагүл тіке Қытайдың құпия агенттермен байланысы бар, бұл туралы білесіз бе? Ол айтама ондай нәрсені, білмейді. Біреуіне сұрайды, үйі бар екен, сатып жіберді, 50 мың доллар бар, білесің десе, білмейміз, бірақ арғы жақтан келген ағайындардың мен ешкімге мұқтаж болған жоқ. Кемінде әрбірінің басында 150 мың доллармен келді деп мақтанып отыр. Қандай жақсы? Демек, арғы жақтан келген ағайындардың қалтасында кемінде келе салып 50-100 мың доллар болған. Сонда ана Сайрагүл кімді алдап жүрді? Бір сиырға мұқтаж болып қалдым деп. Ал оның сыртында ана Гүлжан қарындасым айтты, ойбай, Қазақстаннан 200-300 отбасы кері Қытайға көшке жатыр екен. Біз бұны басқа әлеуметтік желілерден естідік, топтардан естідік. Демек, сендердің 200-300 отбасы көшке жатса, арғы беттегі қандастарымыз мәселесін көтеріп араласып жүрміз дейтіндер хабарларың болмаса, сонда бұл қандай жағдай? Қандастардың жағдайларының хабарың жоқ, бірақ олардың атынан сөйлесіңдер. Ал мынандай сосын адамдарға жала жабасыңдар. Менің қандай күнәм бар, Серікжан анандай қателік істесе сіздерден хабарсыз, мені арандатты деп маған жала жабатын. Ал кешкісін Серікжан шығып тағы да әнжеле сөйлеп отыр. Ана Өмірхан арандатты, маған өтірік айтты, мені Әбілесовқа итермеледі. Шыңқой айтқан мен бұны Әбілесовқа итермелептімін. Серікжанның айтқаны, Өмірхан бүгінгі таңда Қазақстанда Қайрат Абдурахман деген сыртқы істер министрімен жақсы олмен араласады. Ол досы, дүниежүзі қазақтар қауымдастығымен араласады, барып келеді. Отандастар қормен барып келсе араласады. Бұл Қайрат Абдурахман деген кезінде, осыдан 3-4 жыл алдын сыртқы істер министрі болған, сол кезде Қытайдағы қазақтардың басындағы қысым туралы Қытайға ескерту берген кісі. Қытайды ескерткен, дипломаттық ескерту бергізген кісі. Жолда кетіп жатқан көрген оралманның аты жөнін қағазға жазып, соның жұмысына араласқан кісі. Көптеген оралмандарға бізге көмектесіп, шұғыл түрде виза алуына көмектескен кісі. Ол бір жау мемлекеттің қызметкері емес қой. Қайрат Абдурахман деген қазіргі таңда әлемдік деңгейде Қазақстанның ең ықпалды саясаткері. Сол үшін ол кісіні жақын арада ЮНЕСКО-ның әлемдік ашылықтар жөніндегі бөлімінің бастығы қылып сайлады. Ол атажау Қытайдың, не болмаса орыстың бір мекемесінің қызметкері емес қой. Мен онымен байланысқанда сатқындық, алаяқтық, опасыздық жасайтын. Ал ана екі мекеме қауымдастық пен отандастар қоры. Олар да Қазақстанның сырттағы ағайын туыстары үшін құрған көмектесу мекемелері. Серікжан, сен не деп отырсың? Не деп сөйлеп отырсың? Бұл не сөз? Олар бір жау мемлекеттің мекемелері ме? Атажау орыстың, Қытайдың мекемелері ме? Сырттай мен олармен құпия байланысты болып, бір сатқындық жасайтын. Бұл не сандырақ? Сонда сендер Қытайға емес, қазіргі таңда Қазақстан мемлекетіне, оның қызметкерлеріне қарсы күресіп отырсыңдар ма? Сосын тағы айтады, Өмірханның достары бар, КМБ-де, ұлттық қауіпсіздікте олармен бірге денсаулық саласында жұмыс істейді, анау-мынау. Қарағым, мен денсаулық саласында көп жұмыстарға араластым, көмектестім. Олар Қазақстанның абыройлы әлемдік деңгейдегі сол саланың майталмандары. Германияның атақты денсаулық сақтау саласына қатысты құрал жабдық өндіретін фирмалар. Бұған ұлттық қауіпсіздіктің қандай қатысы бар? Мен қолымнан келгенше елге медициналық саласында көмек көрсету үшін олармен бірге істедім, көмектестім. Қазақстанның көптеген ауруханаларында қазір Астана, Алматы, Шымкент біздің апарған жабдықтарымыз халыққа қызмет көрсетіп, ең жоғары деңгейде қызмет істеп жатыр. Оған мақтан тұтам. Айтқыздың тағы, айтады ғой қазақта, аңдамай сөйлеген ауырмай өледі деп. Мен бұл салада, тағы көп салада жұмыс істедім. Бұлар мақтанып айтпаймын. Бірақ мені айтқыздың,
Мен медицина саласында да көмек қылдым. Аллаға шүкір. Ал оның елдің ауырған адамдардың пайдасына медициналық салаға қызмет етіп, құрал жабдықтар апарсам, мұның кімге жамандығы бар? Бұл не сасқандық? Адам деген байқау селі ғой. Осымен сендер елді қайтып басын біріктіресіңдер. Мына осы қитырқылықтарыңды елдің бәрі көріп біліп отыр сендердің қандай адамдар екендеріңді. Серікжан Біләш, мүмкін сен өзінің жеке басыңның қамы үшін, Түркияда тұра алмай қорыққаның үшін, Еуропаға, Америкаға жету үшін сен артта қалған нағыз атажұрттарды айтпай, Астыртын Әбілезовпен келісіп, оларды отыртып кеттің. Бүгін олар содан қатты үрейленіп, шұғыл жиналыс өткізіп, қолдарынан келгенше өз қателіктен жауып, маған жала жауып жатыр. Өзіңде анандай адамның ақылына қонбайтын бір қайдағы жайдағын айтып отырсың. Сендер қазіргі таңда Атажау Қытаймен күресуді қойып, Қазақстандағы ағайындармен енді соңғысы менімен күресу қалыпты. Соңғы 2 сұхбатыңда Серікжан Біләш, сен тек қана Қазақстандағы ағайын туыстарды боқтадың, қараладың, жалаладың, бәрін сатқын қылдың. Айманова былай, анау Ләззат Кендебайқызы былай, Абзал Құсман былай, тағы бір журналист Сәуле былай, анау былай, мынау былай. Қойсаңдаршы, ұят қой. Міне сендердің осы қылықтарыңды көріп, сендердің арттан ерген зомбилерде кеше сендердің ойбай алтын басты аға деп отырған маған бүгін сендер ұйымдастырып жаздырдыңдар, ана Германиядағы сатқын қазақ деп. Сендерге сеніп, ілесіп, бірақ сендердің қандай арам ниетте екендеріңді білмейтін халық көрінгенге жала жауып, елдің береке бірлігі бұзылып отыр. Ағайындар, жалпы жағдай осы, өкінішке орай, енді қайта соза бермейін. Бұл адамдар, әсіресе Серікжан Біләш, енді өзінің басын, жеке басының қамы үшін кетті Америкаға, мүмкін артына сатып кетті. Серікжан Біләш енді өзінің қызмет деңгейіне жетті, аса алмайды. Әлі келгенше де, енді бұдан кейінгісі оның үшін әлек, өйткені ұлтқа қызмет мінезден дейді. Мына мінезімен бұл қорқақ, жалтақ, ана іштарлық мінезімен ешқайда сыя алмайды. Ал ең қызығы кеше нағыз атажұрт жиналыс өткізіп жатыр. Негізгі себеп менің айтқанымнан шошып үрейленіп тұрған бұлар түрлерінен көрініп тұр. Бәрі түрәппақ болып кеткен. Шұғыл жиналыс өткізіп, өздерін ақтап жатыр. Біздің Әбілезовқа қатысымыз жоқ деп. Басқа себеппен жиналды. Негізгі себеп сол. Ал олар ол жерде айтып отыр, атажұрттың ана қызмет, мына қызмет деп, ана Серікжан Біләштің іштарлығы себебінен бұлардың миына сіңіп қалған бір нәрсе бар. Бұлар тек қана Сайрагүлді айту керек, қастарында жүрген соңғана екшізі. Күллі әлемге Қытайдың геноцидін, лагерлерін, Қытайдың зұлымдығын, зомбылығын ең алғаш болып тірі куә ретінде жеткізгендер Қайрат Самарқан, Орынбек Көксебек, Өмірбек Бегәлі, Аманжан деген бауырымыз, тағы бірнеше кісі. Ал кешегі ана кісінің сұхбатында бұлар туралы бірде-бір сөз айтылмайды, тек қана Серікжан Біләш. Ол кезде Серікжан Біләш жоқ. Менің бұл Серікжан Біләштің бір іштарлығын тағайтайын. Ең алғашқы журналистер келіп сұхбат болып жатқанда мен 3-4 күн қастарында жүрдім. Журналистер келеді дағы, ойбай Қайрат қайда, Қайратпен сұхбат алайық, Өмірбек қайда, Өмірбек Бегәл, не болмаса Орынбек қайда, Аманжан қайда. Журналистер, қалалық мамандардың бәрі қызығушылық соларда, өйткені олар тірі куә. Ал Серікжан екі ортада аудармашы болып жүр. Мен байқадым, бір-екі күннен кейін қызғана бастады. Бірнеше күннен кейін қарасам, бұл бірнеше ұйымдастырып, Қайратты қуып шыққан, Қайрат Самарқанды, ол жетім байқұсты. Негізі ең жоғары деңгейде, ең сенімді деңгейде, дүниежүзі бойынша әлемдік деңгейде Қытайдың арғы беттегі соңғы 1-2 жылдағы зұлымдығын, геноцидін таныстырған, елге оқытырған әлем бойынша осы жігіттер болатын. Орынбек, Қайрат, Өмірбек, Аманжан және тағы бірнешелері. Ал оларға енді бүгін біреу анау-мынау дейді. Жағдай жасап, офисін беріп, сырттағылармен бірге кездесіп сөйлесуіне жағдай жасағандардың бірі ең алғашқы атажұрттың ұйымдастырған Қыдырәлі бауырым болатын. Қыдырәлі туралы да бүгін көптеген нәрсе айтады. Бірақ мен олардың жамандығын көргем жоқ. Бұның бәрі мен ойлаймын сол көр алмастықтан, қызғаншақтықтан, күншілдіктен, міншілдіктен, жершілдіктен туған әңгімелер. Айландырған көрініп тұр. Бір 10 шақты кісіңдер, кеше жиналыс, адам жоқ. Адам жоқ, мүмкін шақырмаңыздар.
Бірақ мына халықтарыңмен сендер қазіргі таңда арғы беттегі ағайын туыс геноцид саясат жүргізіп қынап зұлымдық жасап жатқан Қытаймен емес, Қазақстанның ішіндегі бір топтармен енді менімен күресу сендердің басты мақсаттарың болған екен. Қолдарыңнан келгенді істеңдер. Ел барлығын көріп біліп отыр. Сендер қанша арандатып бізге қарсы оларды жұмылдырып боқтатсаңдар да, жалаласаңдар да, қараласаңдар да, шындықтың арты қашанда ашылады. Шындық ол. Халық бәрін естіп біліп көріп отыр. Кеше бір айтады, ойбай жамандаған комментаторлар 99% жамандап жатыр. Бұл ақымақ емес, көп жерде сөйлей беретін. Жамандықты, жақсылықты, шындықты, өтірікті беретін адамдар өздері үндемей, бәрін қарап, байқап біліп отыр. Тек қана ақылды сендер емессіңдер. Ағайын туыстар, көріңіздер, біліңіздер. Міне, қазіргі таңда арғы беттегі қандастарымыздың жағдайымен шұғылданған адамдардың қазір уақытта жеткен жетістігі осы. Ендігі жерде күллі әлемге қазақтар болып, жаңағы айтқан жігіттер, кейінгілер болып, геноцид, нақтылы адам құқықтарын қорғаушы адамдардың, адал адамдардың, журналистердің нәтижесінде біздердің қосқан еңбек арқасында ол 1-2 жыл бұрын нақтылы дәлелденді. Олар қазір барлығы факт ретінде бастықтардың алдында тұр. Қазіргі жүріп жатқан мына әрекеттер, ойбай, Америка, анау-мынау, бәрі үлкен күштердің қазір олар мына Қытайдағы жағдайды өздерінің жеке бас мүдделері үшін пайдалануға тырысуда. Сондықтан олардың сөзін тыңдайтын, жалтақ, қорқақ, айтқаннан шықпайтын адамдар керек. Әңгіменің қысқасы осы ағайын. Ол алаяқ па, қорқақ па, бірақ олардың мүддесіне қызмет істейтін адамдар керек болып тұр. Енді ары қарай қозғамай қояйын. Нақтылы шындық осы ағайын. Шыңқуат Байжан мырза, жаңа айтқанды ескеріңіз. Сіз маған жала жаптыңыз, адвокаттық этикаға қарсы мені жалаладыңыз, қараладыңыз. Ойланыңыз. Ағайындар, енді жалпы тәуелсіздік 30 жылында береке-бірліктен айырылмайық. Ақты қараны анықтайық. Албаты, жаңа айттым, арғы беттен келген ағайындардың ішінен шыққан 1%-ға жетпейтін алаяқтардың, арандатушылардың артынан ілеспейік, ақылды болайық. Мына мемлекетке келдік пе, осы мемлекетке сіңейік, бала-шағамызды өсіріп, осы мемлекеттің болашақтағы басқарушылары ретінде оларды дайындайық. Арттағы қалған әңгіме қалды. Арттағы ауылдағы күншіл-мүншіл жергілікті әңгімелер қалтыңыздар. Бірақ көп кісілер әдейі соны бүгін жалғастырып отырған көрінеді. Көп сөйлеп кетсем кешіресіздер, аман сау болыңыздар. Бәрінен бұрын еліміз, жұртымыз аман болсын, береке бірлігіміз мықты болсын. Алла тағала қазақ баласында қайда жүрсек